Армысыздар, ұлттық арнада ақпарат уақыты. Студияда Шерхан Жамбулұлы және сурдо аудармашы Шырын Жанғабыл әуелі аңдатпа. 7 күн өткен соң құтқарылды. Түркияда 4 жасар Мира есімді қыз үйінде астында аман қалған. Мектепке балта апарып балаларды жарақаттады. Петропавлдағы бірде-бір мектепте күзет жоқ. Оқушыларды кім қорғайды? Мынаны ішін көріп тұрсыз, отопление қосылып тұрған жоқ, ішлесі жоқ. Температура 25 градус. Отынсыз-ақ жылжайды жайқалтып отыр. Қызылордалық тұрғын физика әлеміне сүйеніп ерекше әдіс ойлап тапқан. Бағбанның сыры неде? Енді рет-ретмен заңсыз аң аулауға және орман ағашын кесуге қарсы күрес шаралары күшейтіліп жатыр. Бұл туралы мемлекет басшысының қабылдауында болған экология және табиғи ресурстар министрі Зүлфия Сүлейменова айтты. Ведомство басшысы президентке су тасқыны кезеңіне дайындық барысы туралы мәлімет берді. Оның айтуынша, жоғарыда Абай және Шығыс Қазақстан облыстарында тексеру жұмыстары басталады. Сонымен бірге гидротехникалық нысандардың 471-і жөндеуді және жаңғыртуды қажет етеді. Кездесу соңында Қасым Жомарт Тоқаев жыл соңына дейін барлық гидротехникалық құрылыстарды тексеруді аяқтау қажеттігін тапсырды. Мемлекет басшысының бүгінгі қабылдауында елімізде қалыптасып жатқан гидрометеорологиялық жағдай туралы тиісті ақпарат бердім. Республикалық меншіктегі гидротехникалық құрылыстардың осы су тасқыны кезеңіне дайындығы туралы тиісті ақпарат бердім. Және де министрліктің 2023 жылға арналған жоспарлары туралы хабардар еттім. Ал енді әлем назары ауып отырған зілзаланың зардабына ойысақ, Түркия мен Сириядағы жер сілкінісінен қаза тапқандар саны 35 мыңнан асты. Түркияда 80 мыңнан астам адам ауруханада жатыр. 147 мыңдай адам апат аймағынан қауіпсіз жерге көшірілген. Біріккен ұлттар ұйымының мәліметінше екі елде марқұмдардың саны 50 мыңға жетуі мүмкін. Ақпанның 6-сында болған жер сілкінісі ғасырдың 6-шы ірі апаты деп аталды. Дүмпу кезінде құлаған үйлердің көбінде құрылыс ережесі сақталмаған, осыған қатысы бар деген күдікпен 12 адам ұсталды. Жалпы ресми мәліметтерге сай елдің 10 провинциясындағы мыңдаған ғимараттың 20-80 болуына 131 адам жауапты екені анықталған. Олар тергеуге алынды. Мына бейне кадрларда көріп тұрғанымыздай, Түркияда зілзаладан кейін бір апта уақыт өткенде қираған ғимараттар арасынан әлі де аман қалғандар шығарылып жатыр. Мәселен, Адыяманда 4 жасар Мира есімді қыз 178 сағат өткенде үйінде астында аман қалған. Ол ауруханаға жеткізілді, ал Хатай қаласында бүгін Найде Ума есімді әйел құтқарылды. Ол 20-80 болған ғимарат астында 175 сағат бойы жатқан. Бұған дейін осы қалада құтқарушылар әкесі мен оның 11 жастағы қызын аман алып қалды. Ал елдің оңтүстігінде Хамза есімді 7 айлық сәби қирандасынан шығарылғаны көрсетілді. Осындай ғажайыптардан кейін әлі де тірі адамдар табылады деген үміт үзілген жоқ. Газиантептің іргесіндегі Нұрдағы қаласында үйлердің 80-90% қираған. Қазір сол жерде біздің қазақстандық құтқарушылар жұмыс істеп жатыр. Оқиға орнынан Айдос Әшімұлы баяндайды. Айдос, қазір қаладағы ахуал қандай? Айдос? Кеш жарық, Шерхан. Дәл қазір біз Газиантеп қаласынан шамамен 80 шақырым жерде орналасқан Нұрдағы қалашығында тұрмыз. 40 мыңнан аса тұрғыны бар Нұрдағы қалашығында жер сілкінісі өте қатты сезілген. Бұл жердегі ғимараттардың басым көпшілігі қираған, тіпті сау ғимарат жоқ десе де болады. Дәл қазір біз сіздерге сол ғимараттардың біразын көрсетейік. Мысалға, мына тұрған 3 қабатты ғимарат құлаудың сәл ақ алдында тұр. Бір жағына қарай қисайған, яғни тұруға ешқандай жарамсыз өте биік ғимарат болмаса да жер сілкінісінің қуаттылығы соншалықты қисайтып жіберген. Одан ректе жер үйлер тұр. Бұл жер өзінің де
kıyrağan körüp turmuz. Kibireulerinin korşauları kıyrağan. Al endi kibireuleri tipti jaramsız küyge tüsken. Sel osı köşenin baştaqta birek jürgen kezde mine kıyrandıların körüp tursuzdar. Üylerdin bul jerde bir qabatlı üy, biraq bir qabatlı üy bolganımen qabırğalarının bari qaqırap, şatırı opırılıp tömen tüsken. Баспалдагы барлыгы кыйрап жатыр. Ягъни осыншалыкты кубатты зилзала болгондугун көрсөтөт. Мынекей мына оң жагымызда да ғимараттар жер мен жексен болгонун көрүп турмуз. Бир сау тамтыгы калмаган, типти бир сау кабыргасы да калмаган. Ал энди сал арырек жүргөн кезде мына көп кабаттуу үйлөр басталат. Бул көп кабаттуу үйлөр жерге куламаган мен кабыргаларынын барлыгы жарылып turuğa jaramsız halge tüsken. Mineke mina jerde bir neşe köp qabatlı üy tur. Barlığının da qabırğalarının sau tamtığı joq. Odan sal arirekte bizdin qutqarushlarımız jumıs tep jatır. Qutqarushlar ol jerden bir neşe adamdı alıp çıktı. Bir neşe sau, bir neşe jaralı. Jergilikti xalqtıñ bizdin qutqarushlarga jalpı Qazaqstandan kelgen mamandarga жергиликти халыктын да башка элдерден келген куткаруучулардын да пикирлери өтө жылы, барлыгы да алгыстарын билдирип жатыр. Азыр солордун пикирине кезек берейик. Боен казалтында да кардештерим, ияндерим. Мына жерде үйүн астында менин бир нече туусум жатыр. Тири чыгып калар деген үмүт менен осында күтүп отурмуз. Куткаруу жумуштары бир аз кеч басталды. Дегенмен үйүн астынан дауыс эстилди деп айтты. Казакстандык куткаруучулар айналысып жатыр. Солор куткарат деп сенем. So I'm representing for Biz aslında 15 adamdık top bop jumıs tep jatırmız. Apattan son bir neşe üyünde astından 8 adamda aman alıp şıktık. Kazakstan'da kutkaruşlarmen bul jolu birge jumıs temedik. Alayda buğan deyin bir neşe ret birge jumıs tep körgen biz. Bir neşe oku jattıqularda birge bolduk. Öte sauatta eri kasbi komanda degen bağa berer edim. Mına ğimarattın salınğanına bir jıl gana bolğan eken, sonda da biraq da ğimarat jer silkinisinin kuatına şıdamay kulaudun selağı aldında tur. Осы жерде тұратын тұрғындар үйлерінің ішінен өздерінің заттарын алуға тырысып жатыр. Алайда бұл өте қауіпті әрине. Жер сілкінісінен бір апта өтсе де құтқарушылар күндіз-түні жұмыс істеп үйінділер арасынан адамдарды шығарып жатыр. Әлі де зілзала келтірген апаттың салдары өте көп. Ал енді Газиантепке көршілес Қахраманмараш облысындағы жағдай қалай екен, оны біздің сол қалада жүрген әріптесіміз Nurbek Bekpaudan bilek. Nurbek. Nurbek. Sefer. Rahmet Aydos. Rahmet Aydos. Tizginde bergeninizge. Dal hazır. Dal ahval öte kürdeli. Kalanın, mine menin tuusırkımda ahval. Kalanın bükül ön boyunda. Köşenin ön boyundagı. Situasiya köşenin ön boyundagı. Jağday osılay desek de bolat. Den ауыры ең қиыны жер астынан мына үйінділердің арасынан қазып алған адамдардың аты жөндері белгісіз, яғни белгісіз молаларға қойып жатыр. Ал үйінділерден қирандылардың астынан жас балалар, нәрестелер көптеп табылып жатыр. Түрік ағайындар, отбасылар осы балаларды асырап алуға қатты құлшынып отыр, бірақ билік тоқтатып тұр. Шығын енді орасан. Мынау мен тұрған Қахарман Мараш қаласында 1 миллион 700 мыңдай тұрған қирау енді өте көру сөзбен айту бөлек кәдімгідей ахуал қалыпты емес және мендегі бар ақпарат әзірге осы. Рахмет Айдос. Нұрбек, біз жалғастырамыз. Түркияның Газиантеп қаласына құтқарушылар тобын басқарып барған еліміздің төтенше жағдайлар министрінің орынбасары Ибрахим Күлшімбаев, Түркия ішкі істер министрінің орынбасары әрі апат аймағындағы істер бойынша жауапты Исмаил Чаткалымен кездесті. Тараптар алдағы жұмыс жоспарларын пысықтап, құтқару жұмыстарына қатысты мәселелерді талқылады. Түркия вице-министрі қазақстандық құтқарушыларға алғысын білдіріп, олардың кәсіби шеберлігін жоғары бағалады. Сондай-ақ тараптар қазақстандық құтқарушылардың өзге қалаларда іздестіру құтқару жұмыстарын жүргізу мүмкіндігі жайлы сөйлесті.
Ал осы ретте Алматылык төтенше жағдайлар департаментінің қызметкерлері дабыл чемоданда қандай заттар болу керек екенін айтты. Бұл жер сілкінісі, су тасқыны, өрт және тағы басқа апат кезде құтқарушылар келгенге дейін күнелтуге мүмкіндік береді. Мамандардың сөзінше тұрғындар жылы киім, көрпе, сіріңке және радио қабылдағыш алу керек. Сонымен қатар ең қажетті деген мына заттар сөмкеңізден табылуы тиіс дейді. Ақша, құжаттар, дәрі қобдишасы, бір адамға тәулігіне 3-4 литр есебінен су, консервілер, жоғары калориялық тағам. Жалғастырамыз. Петропавлда мектепке балта ала барып, үш оқушыны шаралаған жасөспірім психоневрологиялық диспансерді есепте тұр. Жарақат алған екі бала жансақтау бөлімінде жатыр. Елді елең еткізген мәселенің мән-жайын әріптесім Эльмира Халенова баяндайды. Вот так вот и сюда поговорим. Владислав Горбаченко 10-шы сыныпта оқиды. Бүгін әдеттегідей сабаққа барған ол ауруханадан бірақ шықты. Балта басы мен мойнына тиген. Дәрігерлер жарақатын таңып үйіне жіберді. Я хотел получается зайти в туалет. Дәретханаға кірмек болып есікті ашқанда ол алдымнан атып шықты. Балтамен ұрғылай бастады. Басым мен мойнымды жаралады. Одан кейін тағы бір бала мен қызға шабуыл жасады. Мектеп формасымен бетперде киіп алған. Қолында пышақ та бар. Жапа шеккен тағы екі бала жансақтау бөлімінде жатыр. Дәрігерлердің айтуынша жағдайлар тұрақты. Дегенмен қандай да бір болжам жасауға әлі ерте. Оқиға дәл осы жерде болған. Бетперде киген жасөспірім жолай кездескен балаларды балтамен ұра берген. Күдіктіге қатысты адам өлтіруге оқталу дерегі бойынша қылмыстық іс қозғалды. Оны мұндай әрекетке не итермелегенін тергеу анықтайды. Құзырлы орган өкілдері баланың психоневрологиялық диспансерде тіркеуде тұрғанын растады. Ол оқу жылының басында 3 ай бойы ауырып, сабаққа бармаған. Несовершеннолетний задержан. Кәмелетке толмаған күдікті қамауға алынды. Онымен полиция қызметкерлері жұмыс істеп жатыр. Мектеп әкімшілігінің әрекетіне тиісті баға беріледі. Күдікті бірнеше мәрте республикалық орталықтарда емделген. Ал мектеп басшылығы баланың ауыр диагнозы бары білмеген, ешқашан оғаш мінез байқамағанын айтады. 4-ші қараша күні ол больницадан шығады. Несінде анықтама қағазында жазылған, здоров деп жазылып тұр. Диагнозында ештеңе бізден не жоқ енді. Анықтама қағазын көрсетіңіздер. Оны алып кетті ғой барлығы уже. Аха, изъяли уже. Түгел изъяли алып кетті. Қылмыстық кодексте адам өлтіруге оқталу аса ауыр баптың біріне жатады. Оған сәйкес қылмыскерді 10 жылдан 15 жылға дейін бас бостандығынан айыру жазасы қарастырылған. Солтүстік Қазақстанда жалпы білім беретін 454 мектеп бар. Олардың ешқайсында арнайы күзет қызметі жоқ. Демек ғимаратқа кез келген адам кіре алады. Бүгінгі жағдайдың қайталанбасына кім кепіл? Эльмира Каленова, Ерлан Қалиев, Қазақстан ұлттық арнасы, Солтүстік Қазақстан. Дәл осы Петропавлдағы жантүршігерлік оқиғадан кейін елдегі барлық мектептің қауіпсіздігі тексерілетін болды. Оқу ағарту министрлігі облыстық және республикалық маңыз бар қалалардың білім басқармаларына бүгін шұғыл түрде осындай тапсырма берді. Қазір оқушының мектепке не себепті қаруланып келген анықтау үшін арнайы комиссия құрылды. Оған балалар құқығын қорғау комитеті, білім саласында сапаны қамтамасыз ету департаменті және облыстық білім басқармасы өкілдері кіреді. Олар ең алдымен білім ошағындағы бейнебақылау камералары мұқият қарап шығу тиіс. Қазір оқиғаның мән-жайын жан-жақты тексеріліп жатыр. Ал Екібастұз қаласында күні бүгінге дейін апаттың салдары жойылмады. Көп қабатты 30-ға тарта үйде жылу мардымсыз. Қыстың көзі қырауда дірдектеп отырған тұрғындардың облыс әкімі кешірім сұрады. Мәңгілік қойдық, мына жаққа су кірмеу үшін 8-10 градус үйде. Әйбірін айында тетісті авария болды ғой, сол кезден бастап осындай. Ыдырысып тұр, үш бөлмелі пәтерде тұрады. Әр бөлмеге тоқ пеш қойылған, тіпті жуынатын жерде де қосулы. Светке 5000 төлейтінбіз. Бүгін келіп тұр, мінекей 13000. Осы үй жылымайды, осы киіммен жатамыз. Шапке шешілмейді. Үстіміз міне осы осы. Мына пеш болмаса, бұда жөнді қыздырмайды. Онда осы тоңатынбыз. Бір апта бойы оқушылар қашықтан оқыды. Білім бөлімі бүгін сабақ мектепте өтеді деп хабарлама таратқан болатын. Бірақ ата-аналардың басым бөлігі балаларын оқуға жібермепті. 25 мектептің 21-і бүгін есіктерін ашты.
okuşlarga 4 mektepte temperaturalık parametrelerde sanitarlık normalarga jetkizü jumıstarı jürgüzülüde. Жылу электр орталығы басшылығының мәліметіне қарағанда, қазір 6 қазанды іске қосылған үйлерге жылу 71 градус температурамен беріліп тұр. Бұған тұрғындардың көбі сенбейді. Обогревательдерді қосылып тұрғанда, сонда ана градус неге 12-14 көрсетіп тұрады міне. Содан кейін енді мынау енді екі кісін күтіп отырмын. Ексіні инвалидті өзім жасым келсе жеттік жақындап қалдым, сол қиындап болып тұр. Монополист компания апатты жою, жылу желілері мен батарея жарылуынан бүлінген пәтерлерді жөндеуге 2 миллиард теңге қаржы салыпты. Жазда станцияда 8 қазандық күрделі жөндеу жұмыстары жүргізіледі. 8 қазандықта. Ол 3 энергетикалық және 5 су жылыту қазандықтары. Осы айдың соңына дейін бұл сметалар дайын болады. Және осы 8 қазандыққа қандай қаржы қажет екені сол кезде дәл анықталатын болады. Аймақ басшысы Екібастұзға қонара келеді. Қазір бұнда жөндеу, қалпына келтіру жұмыстары тәулік бойы жүріп жатыр. Қалыптасқан ахуал үшін кешірім сұраймыз. Әрине біз мемлекеттік құзыретті органдар болған соң әр сұрақты қадам бақылауда ұстау керекпіз. Бұндай жағдайды енді бастысы болашақта осындай жағдай қалыптаспайтындай бәр керек жұмыстарды атқарамыз. Тұрғындардың қазір жалғыз ақ талабы бар. Электр қуатының артық төлемақысын монополист өз мойнына алсын дейді. Мәселе ақпан айының соңына дейін шешілмек. Болат Аманбаев, Әділхан Мүтәлапов, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Павлодар. Шымкенттегі мұнай өңдеу зауыты 1 наурыздан бастап жөндеу жұмыстарына байланысты өндірісті 25 күнге тоқтатпақ. Осыған байланысты мұнай өнімдерін өндіру 300 мың тоннаға кемігелеп отыр. Ішкі нарықта жанар жағармай тапшылығын болдырмау үшін энергетика министрлігі биылғы жылдың мамыр айының соңына дейін бензин мен дизель отынын көлікпен тасымалдауға тыйым салды. Енді мұнай өнімдері тек темір жол арқылы ғана жеткізіледі. Ал көктемгі егіске қажетті дизель отынын үлестіру жылдағыдан бір ай бұрын басталғалы отыр. Шымкент қаласы бойынша ай сайын бензинге 40 мың тонна сұраныс болса, ақпан айында ол 6 мың тоннаға кемейді. Әдейі тапшылық жасап бағаны көтеруге әрекеттенгендерді енді экономикалық тергеу департаменті бақылауда ұстайды. Бақылап қанша мұнай өнімдері бөлініп жатыр, сол қайда кетіп жатыр. Мысалы, одан кейін ақырғы мынау тұтынушыға дейін немесе жанармай бекеттерінен барғаннан кейін тағы да кері байланыс болып жатса, баға жағынан да көлем жағынан да сонда ғана біздің елімізде үлкен тұрақтылық мұнай өнімдері саласында болады деп ойлаймын. Ал Жамбыл облысында автогаз тапшы, аймақта сұйық отынды таратумен айналысатын 30-ға жуық станция басшылары соңғы уақытта автогаз көлемі күрт азайды. Оның өзін тең бөлмейді деп шағымданды. Осының салдарынан газ құю бекеттері жабылып, жүзге тарта тұрғын жұмыссыз қалуы мүмкін дейді. Ал облыстық энергетика басқармасының мәліметі бойынша компанияларға автогаз өткізу механизміне байланысты бөлінеді. Бұдан бөлек Шымкенттегі газ өңдеу зауытының бірі жұмысын тоқтатқан. Нәтижесінде облысқа бөлінетін ай сайынғы газ көлемі 1000 тоннаға төмендеген. Әр компанияның қанша АЗС-і бар, АГЗС-і осындай газ құятын станциясы, сол станциясының санына қарай бөлінсе деген біз не қаншама айтып жатырмыз. Ұсыныс, мысалы, менде 25 станция ма, мысалы, бір АЗС-ке, мысалы, 20 тонна, 30 тоннадан қойып, хотя бы сөйтіп бөлсе деп, те, бір айға. Жақын арада энергетика министрі өз бұйрықтына өзгеріс енгізу жоспарлауда. Сол кезде біз тек қана көтерме саудада есептеуді алған кезде бұл кісілерге көбірек бөлінеді деп ойлаймыз. Жалғастырамыз, әрі қарай көретіндеріңіз. Қайта түлеген Тарбағатай ауылға келгісі келетін жастар көп, алайда кедергі бар. Тендердегі теңсіздікке тосқауыл, мемлекеттен май шелпек келісімді ұтып, шаруаны мердерге жасататын делдалдарға қарсы жаңа жүйе. Мынаның ішін көріп тұрсыз, отопление қосылып тұрған жоқ, ішінде жоқ, температура 25 градус. Отынсыз ақ жылжайды жайқалтып отыр. Қызылордалық тұрғын физика іліміне сүйеніп, ерекше әдіс ойлап тапқан. Бағбанның сыры неде?
Украинаның Бахмут қаласы үшін шайқас жалғасып жатыр. BBC-дің дерегіне сай, мұнда Ресей күштері жергілікті әскерді ығыстырып бірте-бірте басымдық танытып келеді. Бұл ақпаратқа қарағанда Мәскеу қалаға апаратын екі негізгі жолда бақылауға алған. Енді олар Украина әскеріне құрал жабдық жеткізетін тар жолды басып алуға тырысып жатыр. Бахмут қорғаушылары артқа шегінсе, бұл Ресейге Донецк облысын Краматорск және Славянск қалаларына шабуыл бастауға жол ашады. Осы BBC-дің дерегіне сай, Бахмутта қазір сусыз, жарықсыз қалған 5000-дай бейбіт тұрғын бар. Олардың көбі қариялар. Жаңа Зеландияға Габриэл дауылы соққы берді. Елдің солтүстігінде толассыз нөсер жауып қатты жел соғып тұр. Осыған байланысты елдің 5 миллионнан астам адам тұратын 9 өңірінде төтенше жағдай жарияланды. 46 мың тұрғын жарықсыз қалған, жүздеген ұшақ рейсі тоқтады. Мектептер, жергілікті мемлекеттік мекемелер жабылды. Қозғалысты шектеу, табиғи апатпен күресу, мұқтаждарға көмек жеткізу үшін қажет. Жаңалықтары. Мемлекеттік сатып алу саласында монополия жойылады, яғни ірі компаниялардың нарықтағы беделін пайдаланып, қымбат тендерлерді алуына тосқауыл қойылмақ. Бұл шағын және орта бизнеске үлкен мүмкіндік, дейді авторлар. Бұл қандай тетіктер? Тиісті нормалар қашан қолданысқа енеді? Серік Селеубайұлы зерттеп көрді. Әдетте ұсақ компаниялар қымбат тендер алуға талпынбайды, өйткені қаржылық тұрақтылық, материалдық база, қызметкер саны, техникалық мүмкіндіктер бойынша олардан оқ бойы озып тұрған алпауыттар бар. Мемлекеттік сатып алудың майлы лоттарын емденіп отырған бұл монополистер байқауды қиналмай ұтады, бірақ тапсырысты қосалқы мердігер орындайды, яғни ірі ойыншылар мемлекет пен бизнес арасында делдал болып отыр. Сондықтан құрылыс саласында рейтингтік балдық жүйе енгізілді. Исключение. Мемлекеттік сатып алу кезінде мердігерлердің мүмкіндігін теңестіру үшін бірнеше тетік енгізіліп жатыр. Оның ішінде компанияның жүктемесін есепке алу механизмін атап өтуге болады. Яғни бірнеше тендері бар құрылысшылардың балы кеміп, шартты жеңілдік көлемі азаяды. Бұл қомағай кәсіпкердің аптығын басып, қатысатын байқауын мұқият таңдауға түрткі болады. Өйткені тым көп тендер алғандар келесі конкурстан қағылуы мүмкін. Яғни алыптардың көлеңкесінде қалған компаниялардың да үлесі көбейе түседі деген сөз. Бұдан бөлек өңірлерде жергілікті кәсіпкерге басымдық беретін механизм жасалып жатыр. Басқа облыстардан келген компания бар, ол жаққа келіп, олар салық төлемейді, адамдарды жұмысқа алмайды. Сондықтан біз сол аумақта, белгілі бір аумақта жұмыс істеп жүрген компанияларға үлес беру керек, біз бұл түзетулер жақын арада қабылданатын болады. Бірақ бұл жаңалықтар жағдайды түбегейлі өзгерте алмайды, дейді сарапшылар. Өйткені құрылысқа қаржы дұрыс құйылмайды, ал шағын және орта бизнес өкілдерінің жұмысты өз бетінше жалғастыруға қаражаты жоқ. Не каждый подрядчик. Мемлекет қаржысын күтпей жобаны өз қаражатына салуға көп мердігердің мүмкіндігі жоқ. Өйткені қарапайым балабақшаның өзіне кемінде 2 миллиард теңге жұмсалуы керек. Нарыққа енді келген құрылыс компаниясында мұнша ақша жоқ. Бұл орта бизнестің өзіне оңайға түспейді. Қазіргі жағдайда ірі компаниялар ғана қиналмай жұмыс істей алады. Яғни баршаға бірдей мүмкіндік берілу үшін заң талабы толық сақталуы керек. Қаржы жобалық сметалық құжатта көрсетілген уақытта бөлінсе, қосымша тетіктер де тиімді жұмыс істейді. Сонда саладағы шағын және орта бизнес өкілдерінің үлесі де артады. Серік Селеубайұлы, Жасұлан Жақсай, Қазақстан ұлттық арнасы. Орал халықаралық әуежайы мемлекет меншігінде қалады. Бұған дейін оның инвесторлары ауысып, терминалдың 51% акциясын екі қазақстандық, 49% ресейлік компания сатып алғаны жайлы ақпарат тараған. Ал жергілікті билік стратегиялық нысанның 3 жылға сенімгерлік басқаруға берілген, ал инвесторларды ауыстыру олардың ішкі мәселесі екенін айтты. Былтыр әуежай ғимараты мен терминалы 6,6 миллиард теңгеге қайта салынып, халық қаһарманы Мәншүк Мәметованың есімі берілген. Астанада бір күнде 53 рет жүрегі тоқтап қалған әйел аман қалды. Өте ауыр халде номер 2-ші ауруханаға жеткізілген науқасқа 10 минуттан кейін ота жасалған. Күрделі операция кезінде оның қан айналымы бұзылып, жүрегі бір соқса бір соқпай қалған. Осылайша 53 рет жүрегі тоқтаған әйелге дәрігерлер жасанды жүрек пен өкпе аппаратын қосуға мәжбүр болыпты. Науқас 35 күннен кейін есін жиды. Жалғастырамыз. Шығыста былтыр қайтадан аудан болып құрылған Тарбағатайда атқарылатын шаруа шаш етектен. Солардың ең негізгісі әлеуметтік нысандарды жөндеп инфрақұрылымды жаңалау. 25 жыл бұрын аудан орталығы Ақсуатқа көшкенде тек орталық аурухана ғана өз мәртебесін сақтап қалды. Қайта түлеген өңірден Олжас Керейханның материалы.
Тарбагатай төрт түлүгү түлөгөн ауданнын бири болатын 1997-жылы Аксуатка кошулду. Алайда Акжар аул болсо да Ажарынан тайган жок. Негизги әлеуметтик мекемелердин барлыгы да калыпка кызмет этти. Ауылдагы 40 орундук ауруканада наукастарга ем-дом жасап келеди. Ауданның орталык болғанына қуанып жатырмыз. Ана Ақсуатқа үлкендер көп жетін кіре алмаймыз. Бұл жерге барғаннан кейін жатуы қиын, үйден қатқа бара алмайсың. Ошаққа бара алмайсың, соның кейін осында қарай жүгіреміз. Енді жүгірмейтін болды. Былтырдан бастап ішкі ағзаларды зерттейтін және рентген құрылғылардың бірнеше түрі алынды. Шағын станция қойылып, оттегі беру жүйесі орталықтандырылды. Тек 1976-жылы салынған аурухананың ғимараты бірде бір рет жөнделмеген. Биыл ішкі сыртқы кәріз бен су жүйесін жаңалаудың жобасына 127 миллион теңге бөлінді. Перзентхана бөлімі де екінші деңгейге өтпек. Оған себеп жаңағы ауылдық адамдарды қалаға жөнелтпей осында өзімізде босандырамыз. Оның өзіне 270 миллионға оборудованиялар заманауи көптеген балаларды күтетін, әйел адамдарды тексеретін медициналық құрал жабдықтар алынды. Сулат, кеш айшамыз. Аудан қайта құрылғаннан бері Ақжарға келіп жұмыс істеп жатқан жас мамандар да бар. Солардың бірі Дәлелхановтар отбасы. Жас дәрігерлерге былтыр мемлекеттен баспана берілді. Әлі де ауылға келгісі келетін мамандар көп. Тек баспана жоқ. Баспанамен қамтамасыз етілсе, сонан кейін жұмыс орны, коллективтің жылылығы, ауылға жастар келу керек. Бізде қазіргі жұмыс істеп жатқан коллективтің тең жартысы орта таптағы кісілер, жастар аз. Жаңа үйлер көбірек салынса, негізі біз өзіміз құралпа соққан жаңа жолдастарға да агитация жүргіземіз, осындай условия бар деп. Тек медицина ғана емес, ауданға енді келген мамандар да баспананы жалға алып тұрып жатыр. Сондықтан жаңа құрылған ауданда үй мәселесі өте өзекті болып тұр. Шығыс Қазақстаннан Олжас Керейхан, Нұржан Қалекенов, Ұлттық арна. Ақтөбеде Қазақстан Республикасының президенті жанындағы Қазақстанның стратегиялық зерттеулер институтының өкілдігі ашылды. Ол жерде әлеуметтану, демография, экономика және басқа да салалар бойынша зерттеулер жүргізіледі. Сондай-ақ сарапшылардың деңгейін көтеру мақсатында да жұмыстар ұйымдастырылады. Магистранттар мен докторанттар осы өкілдік арқылы біліктіліктерін арттыруға мүмкіндік алады. Отынсыз жылып тұрған ерекше жылжай Қызылорда облысы Ахай ауылында жергілікті тұрғын жылжайды баптаудың тың әдісін ойлап тапқан. Биыл қыс ызғарлы болса да бағбан 5000 түп салат жапырағы мен арпадан мал азығын өсіріп отыр. Ерекше күтім жасалған жылжайдың сыры неде? Өңірдегі тілшіміз Әділбек Серікұлы біліп қайтты. Мынаның ішін көріп тұрсыз, отопление қосылып тұрған жоқ, ішлерсі жоқ. Температура 25 градус. Ерлан Жаппасбаев физика әліміне сүйеніп, жылжайды жылытудың ерекше тәсілін тапқан. Үрлемелі қондырғылар арқылы суықты сыртқа, жылауаны ішке жіберіп, күн сәулесімен ақ қалыпты температура ұстап отыр. Жалпы ізденімпаз бағбан құнарлы топырақты да шетелден алдырмай өз әзірлейді. Калифорнийский черви бағы отыр, ол сол червиден шыққан көңді сатпай өзіміз айналымға айналдырып, сол көңмен міне егіп отырық салаттарды. Нәтижесі өте жақсы. Кәдімгі Ресейден алынатын чернозёмға еккенде разница 30% кейін артығырақ шығып тұр. Жылыжайда негізінен салат жапырағы өсіріледі. Жалпы оның бір түбін көктеп жайқалтуға 40-45 күн қажет. Бірақ Ерлан өз ойлап тапқан тыңайтқышының арқасында бір айға жуық уақытта өнім жинап отыр. Жалпы мұнан бөлек тағы басқа дақылдарға тәжірибе жүргізіп, одан да жақсы нәтиже шығарған. Бұл футбол алаңына арналған көгал емес, арпадан алынған құнарлы шөп. Мәселен, бір келі дәннен осындай 8 келі мал азығын алуға болады. Ал осыны өсіруге небәрі 3-ақ күн уақыт кеткен. Мұны бастапқыда өзінің азынаулақ төрт түлігіне де беккен. Қазір арпадан алынған шөпке де сұраныс көп. Ауыл тұрғындары күндегісін күнде сатып алып, тіпті жеткізе алмауда. Ал молынан өсіруге жылжай тарлық етіп тұр. 3 жыл болды осы жерден алып жүргеніме. Бұл енді сүтті де жақсы береді. Сауылған сиырда үйренсе, ол да жақсы жейді. Осы қақаған қыста жасыл шөп жеп отыр. Арасында арпасы бар, тамыры бар, бәрін жейді ғой. Ахайлық бағбанның арманы осы өндірісті әрі қарай дамытып, елге кеңінен тарату. Бүгінде қосымша жерге үлкен жылжай салып, 50 мың түп салат жапырағын өсірмек ниетте. Сондай-ақ өз технологиясымен жасап шығарған құнарлығы жоғары тыңайтқышын келешекте молынан өндіріп, нарыққа шығаруды көздеп отыр. Қызылорда облысынан Әділбек Серікұлы, Нұрлыбек Нұрмахан, Қазақстан ұлттық телеарнасы.
ChatGPT бұл қазір әлем жұртын таңдандырып та алаңдатып та отырған бағдарлама. Таңдайға қызатыны қасқағым сәтте өлең шығарма жазу бұлай тұрсын күрделі есептерді шығарып тастайды. Яғни мектеп оқушылары мен студенттер үшін таптырмас көмекшіге айналып үлгерді. Бұл бір жағынан алаңдауға да негіз болып отыр. Қазақта білмейтіні жердің астында деген сөз бар ғой. Сол теңеуді жасанды интеллектпен жұмыс істейтін осы ChatGPT бағдарламасына қолданса болатындай. Қандай сұрақ қойсаңыз да, жауабы әп-сәтте дайын. Берген тапсырмаңызды екі етпей орындайды. Тек дұрыс сұрау жасай алсаңыз болды. ChatGPT жасанды зердеге қоса орасан зор дерек қорын пайдаланатын бес аспап бағдарлама. Өлең шығарып, әннің сөзін жазады. Ақындық суырып салмалық өз алдына ертегі мен киносценарий құрастырып, компьютерлік кодтарды да түзе алады. Ресми және бейресми хаттар мен құттықтаулардан бөлек сараптамалық мақалалар мен көлемді баяндамаларды да көзді ашып жұмғанша әзірлеп береді. Жақында тіпті АқШ конгресінің депутаты осы бот жазып берген баяндаманы Капитолий төрінде тұрып оқып шықты. Ал мектеп оқулықтарындағы мейлі ол математика не химия болсын, кез келген есепті ойланбастан шығарады. Үлгінің қабілеті таңғаларлық, сиқырдай көрінеді. Бірнеше жыл бойы төңірегінде әзірленді, бірақ жұртшылық оған алғаш рет қол жеткізіп, не істей алатынын сынап көріп жатыр. Бұл өте маңызды, себебі бұл модельдер жақын арада біз қолданатын күнделікті бағдарламаларға кіріктіріледі. Тіпті ауырып тұрған адам симптомдарын толық әрі дұрыс жазса, қандай емшара қолдану керегін айтады. Адвокаттық кеңесте беріп, тиісті органдарға шағым да жаза алады. Бұл орайда мамандардың сөзінше, чат заң мен медицина қатысты емтихандарды оңай еңсерген. Ал Пенсильвания университетінің профессорлары чатқа магистратура деңгейіндегі тапсырмаларды беріп сынап көрген. Жасанды интеллект одан сүрінбей өтіп, B- біздіңше 4 деген баға алған, яғни магистрлық деңгейін еркін қорғап шыққан. Осылайша бұл қазір әлемдік масштабтағы феномен болып тұр. Ағылшыннан басқа 94 тілде ақпарат алуға болады. Оның ішінде қазақ тілі де бар. Бірақ қазақшаға келгенде шорқақтау, ұзақтау ойланады. Әрі шала жансар жауаптары елдегі тіл мәселесінен хабар беретіндей. Енді қазақ тілінде қарапайым ғана сұрақ қойып көрелік. Қазақ тілінде біріншіден өте көп ойланып, енді қазақша жауабын көрейік. Қазақстан, Асинстанның ол Орта Азияда және солтүстік Қазақстанда өрістеледі. Қазақшасының сиқы осындай. Қазақ тілі ғана емес, ағылшынша нұсқасының да ақсап тұрған тұсы аз емес. Оның ішінде чатботқа енгізілген ақпараттардың бір бөлігі интернеттен алынған. Ал онда қате, бұрмаланған, не жалған мәліметтер өріп жүр. Екіншіден оқушылар мен студенттер ізденуді қойып, чаттың дайын жауаптарын алуға әдеттене бастапты. Мұның орасан зор салдары болады деп дабыл қаққан кейбір мектептер мен жоғары оқу орындары қазірден бағдарламаны пайдалануға тыйым салып жатыр. Десе де әлем жасанды интеллектіні қолдануда жаңа кезеңге көшті. Сондықтан сарапшылар оған тосқауыл қою мүмкін емес дейді. GPT жоғары білім жүйесін өзгертеді, өйткені бұл жаңа құрал. Одан қашып құтыла алмаймыз. Керісінше біз студенттерге оны қалай тиімді қолдану керегін үйретуіміз керек. Көптеген профессорлар мұны студенттер алдау үшін пайдаланады деп ойымдайды. Меніңше бұл оң өзгерістерге бастайды. Студенттің білім деңгейін бетпе-бет және жазбаша емтихандар арқылы анықтауға болады. Келешекте мұндай жасанды интеллект құралдары білім саласының ажырамас бөлігіне айналады. Айтса айтқандай, іске қосылғанына 2 ай ғана болса да, ChatGPT-ді қолданушылар қатары 100 миллионнан асты. Яғни таралу жылдамдығы бойынша Instagram мен TikTok-ты басып озды. Чатты пайдалану әзірге тегін, десе де келешекте ақылы болар анық дейді сарапшылар. Ал осы бағдарламаны жасап шыққан компанияның құны 3 айдың ішінде түк пайда таппаса да 70 миллиард долларға жеткен. Қазір олар ChatGPT-дің 4-ші буын шығаруға дайындалып жатыр. Мамандардың айтуынша оның 3-ші буыннан айырмашылығы жер мен көктей болмақ. Жалғас Сәдібекұлы, ақш. Бүгінгі айтарымыз осы. Ақпаратты сондай-ақ Telegram арнамыздан оқи жүріңіздер. Келесі эфирде жүздескенше аман сау болыңыздар. Әрі қарай ауа райы болжамы.